Демек, Қазақстанда жасына қарамай кәсіппен айналысуға мүмкіндік бар. Оған тағы бір дәлел ақтөбелік Марат Әбиевтің еңбек жолы. Кәсіпкер Forbes журналы жариялаған миллионерлер қатарына енді. 24 жастағы іскер азаматтың қазіргі кірісі 11 миллион доллар. Бай қуатты болуды бала кезінен армандаған ол 10 жасында көлік жуады. Өсе келе нарықтағы сұранысты зерттеді, заманауи техника тілін меңгерді. Табысты болудың құпиясымен бөліскен жас миллионермен тілшіміз кездесті. Мараттың табысы 13 жасында 5000 доллар болды. Компьютер тілін меңгеріп, жөндеу жұмысын қолға алды. Кейін автокөліктерге дабыл қондырғыларын орнатты. Табыстың көзін көрген жігіт ірі зауыттың өкілі болып еңбек етті. Осы тұста қақтығыс салдарынан Иранға тауар тасушылар азайды. Мүмкіндікті тиімді пайдалануға бел шешкен Марат шетелде өз кәсібін ашып, табысын еселеді. Алайда өз еліне де пайда келтіруді ойлады. Әзербайжанда жұмыс істедік, Ресейде жұмыс істедік, Иранда жұмыс істедік, Қытайда жұмыс істедік, Пакистанда жұмыс істедік. Қазақстан өте жақсы жерде орналасқан. Сол бүкіл мемлекеттердің ортасында логистикалық затраттар өте төмен. Біріншіден, екіншіден бүкіл жасайтын сырье дейді ғой, мысалы, бәрі Қазақстанда бар. Сондықтан Қазақстанда сол производствосы өте пайдалы. Енді ол Ақтөбе облысының экономикасын көтеруге үлес қоспақ, жуырда құрылысқа тиімді, жеңіл әрі көлемді кірпіш шығаратын зауыт ашпақшы. 24 жасында үлкен жетістігімен мол қаражаты бар жігіттің «Қазақстандық арман» атты кітабы шығады. Әдістеме жастарға табыстың жолын көрсетеді. Бас жоспарым ол миллиардер болу. Көптеген кәсіпкерлер Қазақстанда өзінің тәжірибесін айтпайды. Мен өзімнің тәжірибемді сол кітапта жазып, Қазақстанның жас балдары мен сияқты ақша тапсын деп арманым бар. Мараттың жоғарғы білімі жоқ, оған қолдау көрсеткен әкесі де қалталы болмады. Мұның барлығы мақсатпен жігердің арқасы, дейді жас миллионер. Әлия Таласова, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе.